Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен баршаңызға. Қайырлы күн. Облыстың бас арнасында елге сәлем ақпараты сазды бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Әдеттегідей алдағы 2 сағат көлемінде хабар тарататын боламыз. Студияда әріптесім Малина Әзберген және мен Ерасыл Кенжебек. Қайырлы таң, қымбатты көрермен, жаңа күн жағымды жаңалықтарға толы болсын. Әдеттегідей біз 2 сағат тікелей эфирдеміз, арнамыздан алыстамаңыздар. 19-шы қараша бүгін ауа райы болжаммен таныс болайық. Болжайт, қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Атаулы күндер айдарына кезек берсек, 19-шы қарашада орын алған маңызды оқиғалармен бірге таныс болайық. Бүгін шыны өнеркәсібінің қызметкерлері кәсіби мерекесін атап өтеді. Бұл күн кездейсоқ таңдалмаған ол мозаикалық картиналар үшін шыны рецептілерінің бірін жасаған атақты орыс ғалымы Михаил Васильевич Ломоносовтың туған күнімен сәйкес келеді. Сонымен қатар тағы бір мереке жаңа піскен нанның иісі күні дейді. Ыстық нанның иісін жақсы көрмейтін адам кемде кем шығар. Айтып өтетін жай дәл осы тақырып аясында студиямызға келген қымбатты мейманымызбен де сұхбат жүргізетін боламыз. Сәлден кейін 1493 жылы Пуэрто-Рико аралы ашылды. Ал 1891 жылы Германияда алғашқы ойыншық темір жол сатыла бастаған. 1969 жылы америкалық Аполлон 12 ғарыш кемесі айға қонды. 2004 жылы Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында Абылайхан операсының премьерасы өтті. Қымбатты көрермен, 19-шы қарашада осындай маңызды оқиғалар орын алған екен. Хабарымызды жалғастырамыз. Енді дәл қазір өздеріңізге әсем ән ұсынғымыз келеді. Елге сәлем бағдарламасының беташары бейнеклип болсын. Бірге тамашалайық, бірге әсем ән тыңдайық. Кейін хабарымыздың алғашқы сағатында қайта жүздескенше. Хабарымыздың алғашқы сағатын бастайық. Бірінші тақырыбымыз ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің бірінші форумы. Осы тақырып аясында студиямызға жайғасқан қымбатты мейманымызбен сұхбат жүргізетін боламыз. Таныс болыңыздар. Адалас компаниясының директоры Ермек Асылғазұлы. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Амансыздар. Жақсы, керемет. Тамаша. Енді аталмыш форумға өзіңіз де қатысып келдіңіз. Жиын жайлы, форум жайлы өзіңізден толығырақ білсек деген ойымыз бар. Енді өзіңізге қояр алғашқы сауалымыз. Жалпы енді мемлекет басшысы елордада өткен ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің бірінші форумында осы аграрлық саланы дамыту бойынша көптеген мақсат міндеттерді айқындап берді ғой. Жалпы қандай мәселелер көтерілді жиында? Енді амасыздар, енді бұл үлкен форум болды. Негізінде бұл жаңағы бірінші форумның деп айтылудың өзінде де мән бар да. Яғни бұл қаншама уақыт болды. Енді бұрын енді біз ол кездегі әрине кішкентаймыз, совет одағы кезінде осындай мәселелер көп. Жаңағы біздің анау есімде ауылдан бір кісілерді Москвада болып, Москвада үлкен орден алып, жаңағы малды осынша жаңағы қойдан осынша қозалды деп сол кісілерде үлкен сондай үлкен форумдар болып жататын. Енді содан бері енді дәл ауыл шаруашылығына дегенде мен енді өзім бірінші рет байқадым. Мүмкін болса болып жатқан шығар, енді мен шын айтқан кезде байқағаным сол болды. Енді дәл осы жерде енді мені таң қалдырған нәрсенің біреуі шын айтқан кезде жаңағы ауылдағы шопанға президентіміз марапат жасады, орден тақты кеудесіне. Ауылдағы сауыншыға марапат жасады, агрономға, ветеринарға марапат жасады. Бұл енді бұл керемет нәрсе деп ойлаймын, өйткені бұл көбінесе қалай кез келген руханият адамның сенімі деген нәрсе бұл үлкен нәрсеге тұрады. Біз кей кезде көбінесе жаңағы материалдық дүниеге көп мән береміз де, мына руханиятқа мән бермей қалады екенбіз де. Яғни адамның сенімі деген дәл осы нәрседе, яғни оны президент соны қолдап тұрса, бұл өте керемет нәрсе деп ойлаймын. Енді бұдан басқа бұл форумның кез келген мероприятие, кез келген той, жаңа мен өзім қазір айтамын да, мына кез келген бір жиналыстың өзінің бір мағынасы болады да. Енді мына форумның мағынасы деп өзім түсінгенім, енді әр нәрсенің енді бұл кісі мүмкін басқадай деп мағына қойған шығар, мақсаты дегенде. Мен қарадым, мысалы үшін бүкіл Қазақстаннан жан жақтан жаңағы бизнесмендер ғой бұл айтқан кезде, сол кісілерді жинады ортаға.
яғни ол жерде үлкен бір танысу, кездесу. Біз сағат таңертеңгі сағат 10-да бардық. Содан ол жерде ары-бері сол жерде танысып, кірісу деген сағат 3-те дейін форум болды. Сол жерде жаңағы көп адаммен араласып, құрласып дегендей танысып жаттық. Ол енді біреудің де талай адамның сұрақтары сол кезде де шешіліп жатыр. Бұл да бір үлкен жаңағы мағынасы деп ойлаймын да бұл форумның. Одан басқа енді президенттің әрбір айтқан сөзі, мысалы үшін кезінде тағы да мынадай нәрсе бар, әрбір айтқан сөзі бұл кісі енді стратегически үлкен глобальный үлкен көлемде ойлайтын болу керек қой. Енді әрине президент болғаннан кейін бүкіл ел үшін жауап беріп тұрған, соның яғни ол кісінің көріп тұрған нәрселері бізге жол көрсету ғана болып деп қарау керек те, ары қатай жасау бұл өзіміздің қолдағы нәрсе. Енді осылай деп қарасақ жаңағы бұның мағынасы, мақсаты аша түседі ма деп ойлағаным. Сондықтан да әлі тағы да ашылатын, сол үшін жаңағы мынандай деп айтып жатыр. Бізде осындай бірнеше мемлекеттермен, мысалы үшін Өзбекстанмен, Қытаймен, Тәжікстанмен жаңағы экспорт ашылуға жағдай бар. Осы экспортты ашу, міне жағдай бар, жол ашылып тұр. Яғни енді ары қатай жүргізу енді әркімнің өзінің қолындағы нәрсе ғой. Енді енді статистикаға сүйенсек, еліміздің ел халқының 40% ауылда тұрады екен. Енді бұл көрсеткішке сүйенетін болсақ, ауыл шаруашылығының болашағы айқын, потенциалы жоғары ғой. Сіздің ойыңызды білсек. Әрине. Енді жаңағы өзіңіз айтқандай 40% ауыл деген сөз бұл Қазақстанның жартысы ғой. Былай айтқан кезде енді салыстырмалы түрде плюс минусы бар, жартысына жуығы деп. Енді сол кісілердің қолында үлкен потенциал тұр екен де, тек қана ол потенциалды аша алуымыз керек екен. Яғни мемлекет болып, жаңағы ел болып, халық болып, және қазіргі соның қанша бөлігі жастар келе жатқан. Яғни сол жастардың көзін ашу керек те. Яғни ауыл шаруашылығы бұл, мысалы үшін қазір мен осы, біз енді мына тамақ өндірісімен айналысқаннан кейін әлемдік статистикаларға қараған кезде пандемияға дейін дейді де әлемде 800 миллион адам ашаршылық жағдайында екен де. Енді ол пандемиядан кейін сол 2 есеге өсіп кетеді ғой. Бұл деген сөз ауыл шаруашылығында өндірілетін әрбір өнімнің потенциалы, мысалы үшін, өте үлкен де. Яғни біздің возможностьымыз деп айтып, біздің мүмкіндігіміз өте жоғары. Тек қана осы мүмкіндікті нақ аша алуымыз керек сияқты да. Сондықтан да ауыл шаруашылығы деген бұл енді тамақ өндірісі ғой. Негізі тамақ өндірісінің ар жағында тұрған нәрсе жол, жер, сол мал, яғни сол. Енді осы нәрсе, мысалы үшін жаңағы марапаттап деп айтып отырмыз ғой, сол ауыл шаруашылығындағы жаңағы соны істеп жатқан, енді нақ жаңағы результат жаңағы шығарып отырған адамдарды да марапаттатты. Соның ішінде мен жаңағы айтар едім, жаңағы ғана Родина деген Астананың жанында Иван Сауэр деген азамат. Ол былай айтқан кезде мен бұрын былай деп ойлайтынмын, біздің жеріміз суық, аяз, мына жерде мал өсіру өте қиын болады ау деп ойлайтын. Енді шын айтқан кезде бір адам енді әр кезде бір жаңа ойлады ғой, мысалы мынадан келген кезде мен ана кісілерге қарап, ана кісі Родина деген жаңағы ауыл хозяйство ғой, бір шаруашылық, бұл Астананың түбінде екен. Сол жерде отырып анандай шаруашылықты көтеріп, анандай шаруашылықты жасап, өзінің өнімін шығарып, бүкіл жаңағы бүкіл бір қаланы қамтамасыз етіп отыр. Бір қаланы емес, бірнеше қалаға шығарып жатқан шығар енді. Ол кісілермен таныстық, сөйлестік, енді бір екі ауыз болса да сөйлесіп келгенде дос сия қылды. Жаңағы ана Петропавлда тұрған компания Зинченко деп, Геннадий Геннадьевич дейді, ол кісімен де таныстым, сөйлестім. Сонда бұл кісілер арқылы да, мысалы үшін бұл жерде жаңағы біз көбінесе жаңағы орден салды, болды, кетті деген емес. Бұл кісілерге орден салу арқылы бұл кісілерге мән беру деген нәрсе бар да ар жағында. Яғни неге бұл кісіні, мен ана кісілерді жаңағыдан кейін
мына форумнан кейін сол кісілерді келіп зерттедім, негізі аштым да, қазір қарадым ана кісілердің хозяйствосын көрдім. Вообще таң қалдым негізінде. Үлкен потенциал бізде ауыл жерде бар екен. Тек қана оны дұрыстап ұйымдастыра алуымыз керек, дұрыс көрсете алуымыз керек екенде. Енді бұл үлкен мәселе. Егер шын айтқан кезде, бұл жаңа форумның мағынасы да осы нәрседе, мақсаты да осы нәрседе. Біз әр нәрсеге мән беріп, бізге көрсетіп тұрған нәрсені көріп, оны ішін зерттеп біле алуымыз керек екенде. Енді біз бизнесмен ретінде, яғни біздің көзқарасымыз жаңағы басқадай болу керек деп ойлаймын. Иә, дұрыс айтасыз. Енді қазірдің өзінде ауыл шаруашылығы оның ішінде тамақ өнеркәсібінің дамуында қарқын байқалатын сияқты. Былтырғы жылмен салыстырсақ, биыл дән дақылдар өнімділігінде 56%-ға жаңағы өсу динамикасы байқалады, иә. Май өнімділігінде 52% жоғарылапты. Яғни, қазірдің өзінде прогресс бар ғой. Әрине бар, әрине бар. Тек қана бұл әлгі аяғасынан түсе қалған нәрсе ғой, мысал үшін. Биыл егін салып ең, бүкіл бәрі жақсы шығып кетті ғой. Ол тура сол кезде қазір шулап жатыр елдің бәрі. Ана бидайды қайда кіргіземіз, не істейміз. Енді бұл, шын айтқан кезде, бұл кішкентай нәрсе болса, бұл дәл сол кісі, мысал үшін жаңағы бәленбай 1000 тонна астық алып алған кісі, мен қиналып қалады деп ойламаймын да. Ол енді сөз жоқ, енді қырғызатын жер таба алмай жатыр, өйткені көп болып кетті де. Бірақ та бұл бізге көрсетіп тұр, бұндай возможно екенін көрсетіп тұр да. Яғни біз болашақта осы нәрсеге дайындық болу керек. Әлгі бір рет бір үлкен кісілердің әңгімесін тыңдап отырсам, былай деп айтады да, бірінші адамға қиыншылық келеді екен де, проблеманы шеше алсаң саған үлкен күш беріледі екен дейді. Яғни мына мынау қазір қиыншылық болса, осы қиыншылықты шеше алсақ біз қазір жұмылып, бізде күш пайда болады. Күш болса бізде арғатай, бізде өсіп пайда болады да. Сондықтан да бұны бір кішкентай ғана бар болып қиналайық та одында, жоқ болып қиналғанында. Мен осылай ойлаймын да енді. Сондықтан да бұл енді аяқ астынан мысалы үшін қар жауып қалды, немесе жауын жауып кетті деген сияқты, енді егін көп шығып кетті. Сөз жоқ, бірақ енді әрине дайындық керек еді алдын ала. Мысалы үшін не істеуіміз, ертең шыққан кезде не істеуіміз керек, салған кезде адам ойлану керек қой. Қиындықсыз болмайды дейсіз. Қиындықсыз болмайды ғой. Солай деп қарауға болады, енді мен өзім сөйтіп ойлаймын. Өйткені малым бар, тамағым бар, қайда сатамын деген әңгімен енді сөз жоқ. Енді бұл бизнес те, бұл арғатай, оны ойлау керек те. Оны енді арғатай ойлау керек. Жаңағы экспорт деген нәрсе бар, енді осы нәрсені ойлау керек екен. Түсінікті. Енді ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің бірінші форумы деп жатырмыз. Жиынның нәтижесі қандай деп күтесіз? Жалпы ауыл шаруашылығы еңбеккерлері үшін қандай көмегі тиеді, қандай пайдасы бар бұндай жиындардың? Енді жаңа басында айтып отырмын ғой, бұл мынандай жиындардың көмегі деп қарасақ, бұл бизнес деген нәрсе өзі ол адаммен ғана жасалынатын нәрсе. Яғни адамның потенциалын пайдалана алуымыз керек. Яғни біз бір бірімізді қолдай алуымыз керек. Ол үшін біз бір бірімізді тануымыз керек, көруіміз керек, білуіміз керек. Жаңағы кісілерге мен енді қазір ашықтан ашық бара аламын да, барып тәжірибе алмаса аламын. Енді осы нәрсе осы ғой. Енді біз көбінесе әлгі бір қараңғылықтан қорқамыз, білмегеннен кейін қорқамыз. Білгеннен кейін бізге көзіміз ашылады, жолымыз ашылады деген сияқты. Енді осы форумның мысалы үшін осындай бір жақсылығы бар да, танысуға болады. Енді бұдан басқа мына нәрсенің болатынын көрдік. Мысалы үшін жаңағы үлкен-үлкен компаниялардың ана ауыл шаруашылығында істеп жатқан жаңағы шаруалардың да осындай мәртебеге ие болатынын көрдік. Яғни бұл бізге болашақта бізге ойлануға, жүруге жол ашылған нәрселерді, яғни осы нәрселерді көру арқылы. Сол үшін енді техника мен субсидия мен көмектесеміз дейді, енді ол нәрсені әрине ол өз қазір де айтып жатыр ғой, егер кредитіңді дұрыстап алмасаң, не үшін алғаныңды білмесең, сен аяғына келесің де сол кредитті жаба алмай жүресің. Дәл сол сияқты ғой, субсидия дегенде ол соған ұқсас нәрсе ғой. Саған беріліп тұрған ақша, ертең оған жауап беру керек қой, қалай болса да. Ол алдың ба, не үшін алдың, енді көрсете алмасаң ертеңде. Енді сондықтан да мақсатсыз істеген кез келген нәрсе оның түбі онша жақсы келмейді. Түсінікті. Керемет Ермек мырза, көп көп рахмет. Енді көрерменге
өзіңіздің тілегіңіз болса, айтарыңыз болса, абайы болса, семей өңінің тұрғындарына жүрек жарды тілегіңіз, ізгі лебізіңіз болса, мархабат, сонымен сұхбатымыз қорытындыласақ. Енді бұл әрқашан еліміздің өскені, әлемдік рыноктардан көрініп, жоғарғы жаңағы дәрежеде тұрғаны біз үшін мақтанышта. Енді біз адам болғаннан кейін сол жетістікке біз жеткізе алсақ деген әрбір адамның көкейінде бір нәрсе жатқан шығар. Енді сол адам, мысалы үшін, сол жақсылыққа жеткізу, сен соған көмектесе алсаң, әрине біз де сондай бір мақсат қойғанбыз. Елімізді әлемдік рынокта шығарсақ, әлемдік үлкен аренада көрсете алсақ деген сияқты. Өйткені сондықтан да ақ жол тілеймін. Енді бұл нәрсеге жету үшін әрине білім керек. Мен ылғи да жаңағы өзімнің нелерде инстаграм парақшаларымда айтып жатамын, білім деген нәрсе бізге, білмейтін нәрсемізге жеткізе алатын нәрсе де. Яғни жастарымыз осындай уақытты өткізбей қазір білім алу керек. Білім алу, ол ештеңеден қалмайсың. Әлгі Мұхтар Әуезовтің сөзі бар ғой, ел мен елді, халық пен халықты теңестіретін білім деп айтқан екен де осы. Яғни бұл кісі арғатай оның неге олай екенін түсіндіруге түсіндірілгенде шығар, бірақ оны түсіндіру, соны неге екенін түсіну үшін арғатай оқу керек те, шын айтқан кезде неге олай екенін. Яғни біз қазір біле алуымыз керек осы білімнің, бізде тек қана білім ғана шығарып алатын, басқа бізде қазір материальный құндылық дейтін нәрсе, ол қазір кез келген бизнесті жақсы модель жасап шықсаң, мысалы үшін жақсы модель жасап шықсаң, саған ақша да табылады, салатын басқа да табылады. А бірақ білімің болмаса, саған салған ақшаның өзі түкке тұрмай қалады ғой. Сондықтан да білім бірінші орында тұрды. Сондықтан да білім ал дедім елімізге, жастарға, өсіп келе жатқан. Сондықтан да ақ жол бәріңізге де, сіздерге де ақ жол тілейміз. Біз енді мына жаңа облыс, жаңа облыс болғаннан кейін бұл жердің де өзінің қиыншылықтары бар. Кез келген бір жаңа үйді сатып алсаң да өзінің проблемасы болады оның. Сол сияқты ғой, жаңа облысты қайтадан іргесін қалап жаңадан жасап шығу деген кезінде көп нәрседен алыстап қалдық. Енді ол да оңай емес. Сондықтан да бәріңізге де шыдамдылық керек. Шыдамды болсақ жетеміз. Тамаша, көп көп рахмет. Ермек мырза, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге ризашылығымызды білдіреміз. Керемет сұхбат болды. Енді көптеген ақпарат біліп қалды көзіңізден. Көрермен үшін өте пайдалы болды деп есептейміз. Алдағы уақытта өзіңізге тек қана сәттілік тілегіміз келеді. Рахмет. Қымбатты көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Дәл қазір өздеріңізге бейнеклип ұсынғымыз келеді. Әуезді ән тыңдайық. Музыкалық үзілістен кейін хабарымызды міндетті түрде жалғастыратын боламыз. Семей телеарнасы қосулы болсын. Одан әрі жалғастыра кезекті тақырымызбен таныстырып өтсек, қаржы пирамидасын қалай анықтауға болады? Осы тақырып аясында студиямызға жайғасқан қымбатты мейманымызбен сұхбат жүргізетін боламыз. Таныс болыңыздар. Абай облысы бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаменті тергеу басқармасының басшысы Медет Орынбасаров. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Барлығы жақсы ма? Жұмыс бағында бар. Тамаша, енді бүгінгі тақырымыз өте маңызды, өте өзекті тақырыптарын бірі десек те болатын шығар. Қаржы пирамидаларына байланысты болады. Енді өзіңізге қояр алғашқы сауалымыз, жалпы қаржылық пирамида дегеніміз не? Осыдан бастасақ. Жалпы қаржылық пирамида дегеніміз бұл жаңа адамдарды тарту арқылы солардың қаражаты есебінен бастапқы қатысушылардың табысын қамтамасыз ету әдісі. Яғни пирамиданың қатысушыларына табыс кейінгі қатысушылардың салым есебінен алынады, төленеді содан. Ондай алаяқтыққа қатысқандар жаңа қатысушын тартқанда жоғары табыстылықты, кез келген жағдайда ақша кірістілігін, мансаптық сатыда жылдам көтерілу туралы уәде береді. Алайда шын мәнінде кейінгі қатысушылардың қаражаты одан қайтарылмайды. Өте бір қауіпті нәрсе қазір. Жалпы өзіміздің Абай облысында емес, бүкіл өзіміздің республикамызда сол. Жеңіл ақшаны табу деп көбінесе мұғалімдер салдығады осыған. Дәрігерлер бар. Жеңілдің үстімен, ауырдың астымен дейді. Тапқысы келеді бәрі. Түсінікті.
Енді осы қаржы пирамидасын заңды бизнес түрінен қалай ажыратуға болады? Біріншіден, компания шынайы экономикалық немесе инвестициялық қызметпен айналыспайды. Пирамидалар өзін тауарлық, несиелік, туристік, тағы да айтқанда, құрылыс компаниясы болып өзін көрсетеді жарнама ретінде. Алайда шындап келгенде ескі салымшыларға барлық төлем жаңа салымшылардың жарнасы есебінен төленеді. Мұндай жобалардың материалдық құқықтық базасы жоқ, яғни бұл компаниялар жаңадан құрылған қаржылық есеп тапсырмайды, келісім шарттар жасамайды мүлдем. Немесе келісімдер тек ұйымдастырушылардың пайдасына жасалған, әрі Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес келмейді. Компанияның қызметі тым жан жақты болады. Ол арқылы компания айқын әрі нақты қызметінің жоқтығын жасырады көбінесе. Осылай. Түсінікті. Жалпы енді қаржы пирамидасына қатысудың қандай қауіптері бар, соған тоқталсақ? Бұның қауіптері бірнеше болады. Соны атап кеткенде айтсақ, қаржы пирамидасына қатысу үлкен қауіптермен байланысты болады. Төменде олардың негізгі қауіптерін мен сізге айтайын. Бірінші, қаражат жоғалту болады. Қаржы пирамидаларының жұмыс істеу схемасы жаңа қатысушылардың салымдары арқылы алдыңғы қатысушыларға төлем жасауға негізделеді. Жаңа салымшылар тоқтаған кезде пирамида құлайды. Ал қатысушылардың көбі ақшаларын жоғалтады содан. Екіншіден, бұл құқықтық мәселелер. Қаржы пирамидасына қатысу немесе оны ұйымдастыру заңсыз болып табылады. Қатысушының өзі қатысушы ретінде сіз өзіңізді құқықтық жауапкершілікке тартып, айыппұл немесе қылмыстық жазаға тап болуыңыз мүмкін. Келесіде бұл психологиялық және әлеуметтік зияны. Алаяқты құрбаны болу сенімді жоғалтуға, стресске және жақындарыңызбен қарым-қатынастың бұзылуына әкелуі мүмкін. Бұнда туыстардың арасында, не жолдастардың арасында. Әсіресе сіздің ұсынысыңызбен қаржы пирамидасына қосылған жақындарыңыз қаржыға ұшырайды. Ұшыраса сол. Сосын келесі бұның қауіпі тұрақты табыстың жоқтығы. Пирамидалар ұзақ мерзімді тұрақты табысқа кепілдік бермейді. Жүйеге құлағаннан кейін кез келген алынған пайдасыз заңсыз табыс ретінде қарастырылуы мүмкін болады. Ең бастысы сонда экономикалық әсер дейді. Бұл қаржы пирамидалары жеке адамдардың ғана емес, қоғамның экономикалық тұрақтылығына да зиян келтіреді. Олар адал бизнеске деген сенімсіздік тудырып, жалпы қаржылық жүйеге зиян келтіруі мүмкін. Осы бесіне бар. Жалпы енді ең негіз дегендерін айтып бердім сіздерге. Түсінікті. Енді қаржы пирамидасын анықтауда өте маңызды дүние ол белгілер шығар, иә? Оның қаржы пирамидаларының өзіндік белгілері бар ма? Болса, олар қандай? Белгілері бұның адамды салымшылар дейді ғой. Иә. Біріншіден кіріс жарнасын енгізуді ұсынады. Нарықтық деңгейден бірнеше есе артық жоғары пайда табатыныңызды кепілдік етеді. Кепілдік береді сөйтіп. Интернетте оның ішінде әлеуметтік желілердегі жарнама компаниясы арқылы салымшыларды белсенді түрде тартады. Басқа салымшылар тартқан үшін оларға одан да жоғары сыйақы береді деп айтады. Сөйтіп әде береді. Компанияның қаржылық жағдайы туралы нақты ақпарат болмайды. Белгілерін бірі бұлардың ешқай жерде тіркелмейді мемлекеттік. Сәйкес. Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі берген халықтың ақшалай салымдарын тартуға арналған лицензиясы немесе бағалы қағаздар нарығында қызметін жүзеге асыруға арналған лицензиясы болмайды. Оны жаңа сізге атап айтқандай, бұлар ешқай жерде тіркелмейді. Тек қана интернет желілерінде болады. Қазір біз солармен күресіп жатырмыз. Жалпы бұл тек қана экономикалық тергеп-тексеру департаментінің күшімен емес, бұны бүкіл халықпен, бүкіл аппараттармен, осы пирамидалармен күресу керек дейсіз ғой. Тамаша, көп-көп рахмет, Медет мырза.
тамаша сұхбат болды. Көптеген маңызды ақпаратпен бөлістіңіз. Енді біздің көрермен үшін өте пайдалы болды деп есептейміз. Біздің сұхбатымызда тамашалаған көрермен өзіне қажетті ақпарат түйді деп есептейміз. Сондықтан өзіңізге алғыс білдіреміз. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге, бірген сүбелі сұхбатыңызға. Алдағы уақытта өзіңізге тек қана сәттілік тілегіміз келеді. Рахмет. Құрметті көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Кезекті бейнематериалымызды ұсынғымыз келеді. Енді қаржы пирамидасы демей ақ, күнделікті өмірде де алаяқтардың арбауына түсіп жатқандар жетерлік. Енді қолымыз қалт етсе ғаламторда онлайн дүкендерге шолу жасаймыз ғой. Көзіміз бір шалған әдетте біраз товарға тапсырыс береді де үлгереміз. Онлайн сауданың қызығына кірген келгендер тіпті керексіз дүниелерді алып жатады. Көрермен келіп тұратын қаптаған пакеттер алғашында қуантқан мен ішіндегі товар әрқашында сын көтере береді деп айта алмаймыз. Интернеттен зат сатып аларда оның бар нәрсе екеніне көз жеткізу керектігін айтқымыз келеді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Да, одан әрі жалғастырайық. Кезекті тақырыбымыз нан дастархан көркі деп аталады. Осы тақырып аясында студия мейманымен сұхбат жүргізетін боламыз. Біздің келесі қадірлі қонағымыз Бесқарағай ауданы Бегин ауылынан ат терлетіп келген наубайханашы Қуаныш Мусин. Қош келдіңіз. Қош келдік. Көңіл күйіңіз қалай? Қалай жеттіңіз? Амансыз ба? Жақсы жеттік. Тамаша. Енді алғашқы сауалымыз осы наубайхана ашу идеясы қалай пайда болды? Енді наубайхана ашу идеясы бұлай ойымызда болған жоқ. Негізі шындықты айтқанда. Мен өз бір жұмыспен үйде болмай кешке қарай келсем, келіншегім айтады, сізге Сансызбай деген аға келіп кетті, жолып кетсінші деп айтты деп. Сосын енді ойда ештеңе жоқ, бірақ бардым үйіне. Барып, кір Қуаныш жоғары шық деп Салтанат апай екеуі жолдасы. Сосын кіріп отырдым. Сосын айтады, Қуаныш осылай-осылай, енді біз тәтен екеміз қарастадық. Енді сендер ақмарал екеулерің деп келіншегім ғой. Сол екеулерің осы наубайхананы сатайық деп отырмыз ғой, білесіңдер. Соны ары қарай жүргізіп алып кетесіңдер деп соны ойлап, сендерге нетіп отырмыз, енді ойланып көр Қуаныш деп. Мен айтмайды, аға, мен ондай ойым жоқ ешқандай. Алам деген ойым болған жоқ. Жоқ, енді көр, жассындар, енді ауылда тұрыпсындар. Енді әкем, шешем, үлкен кісілер ғой, сол қолында тұрады. Енді бәрібір ауылда жүресіндер, ешқайда кетпейсіндер, жұмыс болады ғой сендерге. Нан өнімі жақсы емес па деп. Сосын айтмайды, ақылда сен үйге барып, әкеммен, анаммен, келіншегіммен деп. Сол үйге кеп ақылдастым. Сол анам айтады, енді нан деген жақсы нәрсе. Бастап көр, енді нетпе. Қысылма, көресің енді, любой қандай жұмыс болсын енді қиыншылық болады деді. Иә. Сосын енді ойламаған жерден аяқ астынан сол наубайхананы алдық. Иә. 2010-ты жұмыс істеп жатырмыз ақырындап қазір. Енді ең алғашқы өнімдеріңіз есіңізде ме? Есімде. Ең алғашқы өніміміз нан. Наннан бастадық. Нан, одан кейін қалаш кетті. Одан батон салып жүрдік, солай-солай ақырнақын келатырмыз, иә. Түсінікті. Енді нан қою да өнер ғой, дәмді және жұмсақ етіп пісірудің үшін қандай да бір құпиялары бар ма? Енді мен үшін, өзім үшін айтқанда құпия деп айта алмаймын, бірақ бас кезінде біз нанда қиналдық істеген кезде. Аға да үйретті Сансызбай аға. Жазып та берді, бірақ қиналдық сонда да. Бұған дейін нақты технологиясын білген жоқсыз? Білген жоқпыз. Сұрастырған кезде енді жаңа құпия дегенде құпия бар ма деп ойлаймын кейбір адамда. Өйткені сұрағанда айтты, кәдімгі нан ғой деген жауаптар болды. Содан енді нақтылы құпия жоқ қойдым, енді әр анамыз болсын қашанда нан салды ғой. Наубайханаңызда қандай өнімдеріңіз, нан түрлері ең танымал? Енді ең алдымен өзіміз нанға үйренген, енді ауылда жүргеннен кейін нан деп айтам. Одан тоқашымыз бар, енді нан өнімінен шығатын пиццамыз бар, сол ақырындап сұраныстар да бар. Иә, сол. Бір күнде қанша нан немесе өзге де бір кондитерлік өнімді пісіресіздер? Енді бір күнде негізі тапсырыста қарап отырамыз, енді дүкендердің қанша наны бар екенін. Бұлай 250-300 нан. Солай шығарып отырамыз. 250-300 нан, иә, ауылға. Сұраныс жақсы ма? Сұраныс бар, жақсы. Нан пісіру кезінде сізге қандай сезім сыйлайды, қандай күйде боласыз? Ол кезде жақсы сезімде боласың. Нан деген қасиеті мол нәрсе ғой. Енді нан болса ән болады дегендей. Кезінде
бала кездегі еске түседі, анамыз айтатын. Дастарқанымызда қаранал мен қарасуымыз қарқашан кетпесін болсын деген секілді сол ой бар. Сондай жақсы сезіммен жүреміз. Қазір енді ондай таршылық заман емес, нанымыз бар. Соған риза болып жақсы сезімде жүреміз солай. Енді новый ханашы болу үшін қандай қасиеттер маңызды деп есептейсіз? Енді алғашқы жаңағы осы бір кәсіпті бастаған кезден қазіргі уақыт салыстырсақ бір өзгеріс бар шығар. Өзгерістер бар енді. Енді новый ханашы болу үшін енді көңіл күй жақсы. Иә, айтпақшы, айтып жатыр жа, кез келген бір өнімді пісіруде көңіл күй жақсы болу керек, міндетті түрде дейді. Көп секілді өзімнің ойым бойынша, иә. Менде Орынгүл деген қыз жұмыс істейді тоже, но көңілі әрқашан ашық жарқын өзі. Анау ашық жарқын, ойнап күліп сөйлесіп жүрген сайын кәдімгі наным одан сайын көтерілетін секілді болады ғой, сондай сезім жүресің. Иә, яғни негізі жақсы көңіл күй керек, в общем. Ашық жарқын болу керек адам. Ашық жарқын, иә. Тамаша. Нан жасау процесі қалай жүреді жалпы? Нан жасау процесі енді кәдімгі біз ауылдағыдай анам жасағандай су, ұн, тұзымыз солай жасаймыз. Ешқандай не қоспа, не жоқ. Жалпы осы қамырды жасауда қанша уақыт кетеді? Енді бір партия, екі партия деп айтады ғой, сонда бірінші партияда 2 сағат уақыт кетеді. Нанды дайындап, қамырын бәрін дайындап, пешке салғанша 2 сағат. Біріне қанша нан кіреді сонда? Көлемінде дейсің бе, 96 нан шығады біріне де. Ол енді әркімде әртүрлі, менде мысалы ана нанды басатын не, сол 96 нан шығарады. Оның көлеміне байланысты дейсіз ғой, иә? Соның көлеміне байланысты. Иә, соның көлеміне байланысты. Соның көлеміне байланысты. Оның килограмы қанша саласың, соған байланысты. Үлкені бар, одан сайын үлкейте беруге болады. Кішісі бар, аз шығаруға болады. Нанды сапалы етіп жасау үшін қандай кеңестер берер едіңіз? Енді нанды сапалы ету үшін нанды, мысалы, адам бір жерге асықса, жұмысты тез-тез істеп сайын деп кетіп қалады ғой. Бұнда ондай нәрсе болмайды. Онда сапалы шықпай қалады. Нанды сапалы шығару үшін кәдімгі технология дейді ғой енді. Соны пайдалану керексің. Бір сағат па, бір сағат столда тұру керек па, тұру керек. Сосын 15 минут сайын конверт жасалады дейді, сондай конверт, сондай технологиясын пайдалану керексің. Барлығы уақытымен дұрыс болу керек, орындалу керек. Уақытымен, сағатымен болу керек. Түсінікті. Жалпы енді тұтынушылардың тарапынан бір ерекше тапсырыстар болып тұра ма? Болады. Нан жасап берсеңіздер деген сияқты. Болады, болады, ерекше нелер болады. Кей дүкендер сұрайды, бізде клиенттеріміз не сұрайды дейді. Нан қызғылт болсын. Қызартып әкеліңдерші деп. Кей жақта дүкенде үлкен адамдар бар, асанан қызарса, бізге асқазанымызға не болады, қызғылт енді, күйген секілді отырған секілді. Сарғыштау керек дейді. Енді соған тырысамыз. Орындауға. Орындауға. Өйткені өзімнің бейген ауылыма, халқыма рахметімді айтамын, мен жаңа айттым ғой, бас кезінде қиналдық. Нанымыз көтерілмейді. Айтып береміз магазиндерге. Сол кезде айтқан жоқ, сен істей алмайсың, тоқтат деп, наоборот айтты. Қолдады, иә? Қолдады. Сол қолдауымен қазір осылай істеп жатқанымыз деп ойлаймын. Халқыма рахметімді айтамын өзімнің ауылыма. Өйткені істе жаңа бастап атсын, үйренесің. Әр нәрсенің өзінің орны бар деп. Бірақ адам өз кәсібін өзі түсінген дұрыс па деп ойлаймын бірінші. Иә. Қазір біз енді қамырды қолмен сезінеміз, бүйтіп ұстағанда нан пысып шықса да уақытымен пісті ма жоқ па екенін білеміз. Турап ортасынан қарап біліп тұрамыз уже. Енді әр адам өз жұмысына болады ғой. Жауапкершілік сол секілді. Керемет. Сәл сұхбатымызды үзе тұрайық. Сәлден кейін жалғастыратын боламыз міндетті түрде. Қымбатты көрермендер, қазір өздеріңізге бейнеклип ұсынғымыз келеді. Әуезді ән тыңдайық. Әсем әннен кейін, музыкалық үзілістен кейін Елге сәлем хабары жалғасын табады. Семей телеарнасы қосылып болсын. Нара жалғастырайық. Біздің талқылап отырған тақырыбымыз нан дастархан көркі. Студиямыздың қонағы наубай ханашы Қуаныш Мусин. Естеріңізге сала кетейік. Қуаныш мырза, енді өзіңізге қояр кезекті сауалымыз. Осыған дейін сұхбаттың басында өзіңіз айтып өткен едіңіз, осы кәсіпті бастар кезде отбасын қолдау көрсетті деп, иә? Жалпы қаншалықты маңызды жанұяңыздың қолдау білдіруі осы кәсіптің ары қарай жүріп кетуіне өзінің септігін тигізді ме? Иә, тегізді, маңызды деп айтам. Ең бірінші жаңағы айтқандай анам айтты, нанның қасиеті не жақсы, қасиеті мол. Енді кезінде нанымыз болса екен деп айттым ғой жаңа алдында. Сол секілді бірінші анам қолдады, содан ары қарай отбасымыз қолдап,
қазір енді отбасылық не деп айтуға да болады, олым қызым бәрі көмектеседі арасында болысып үлгермей жатқан кездерде. Жолдастарым болды сол бас кезінде түсінбедік қой технологиясын. Олар таныстарынан сұрастырып, жолдастарым да көмектесті, рахмет. Жалпы жақындарың жақсы қолдау берді. Иә, қолдау берді, жақындарым да, жолдастарым. Отбасылық бәрі, иә. Отбасылық кәсіп деп жатсыз ғой, жалпы ешқандай жеке команда жоқ, иә. Өзіңіз сол отбасыңызбен ғана айналысасыз ба, әлде қалай? Жоқ, өзімде тағы жұмыскер қыздар бар, екі қыз істейді. Иә, көмекші. Отбасылармен енді жаңағы пицца, донерлар жасаймыз, соларды уже үйде қыздарым болса, қызым болса. Ал нан түсіру, нан жаңа өнімдерін, кондитерлік өнімдермен көбінесе жаңа өзіңіздің алған жұмыскерлеріңіз. Иә, жұмыскерлеріміз істейді көбінесе. Енді болашақта наубайханаңызда қандай жаңалықтар немесе жаңа өнімдер қосу жоспарыңызда бар? Енді болашаққа өзім жаңа наубайхана бастап салып жатырмын ғой. Соны қазіргі заманға сай пештер бар, иә. Неше түрлі пештер бар ғой енді. Сондайлармен неткім келеді, кейін отбасылық кәсіп боп аталатындай. Одан әрі дамуға енді тырысамыз енді, еңбек еткеннен кейін, адам болғаннан кейін. Тамаша, кәсіптары қарай кеңейтсем дейсіз ғой, иә, сол кеңейтсек деген ой бар. Тамаша, түсінікті. Енді Қуаныш мырза, өзіңізді тамашалап отырған көрермен Абай облысы Семей өңірінің тұрғындарына қандай жүрек жар тілегіңіз, лебізіңіз болады? Мархабат, сонымен сұхбатымызды қорытындыласақ. Тұрғындар, осы көрермендерге айтарым, күндері сәттілік өтсін, жұмыстары жемісті болсын, әрқашан семьяларына бақыт тілеймін. Қазағымыз аман болсын, елдеріміз тыныш болсын. Тамаша, айтқаныңыз келсін, Қуаныш мырза, көп-көп рахмет. Өзіңізге де алғыс білдіреміз, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге, берген сөйлес сұхбатыңызға. Тамаша, әңгімеді күн құрдық, өзіңізбен жақынырақ танысқаныңызға қуаныштымыз. Кәсібіңізбен танысып жатырмыз, иә. Енді жоспарларыңызбен бөлісіп жатсыз ғой, алдағы уақыт оның барлығы сәтімен жүзеге асын деп тілек білдіргіміз келеді. Көп-көп рахмет өзіңізге. Сіздерге де рахмет айтамын, Семей телеарнасына осылай ауылды ұмытпай шақыртып, міне үлкен рахмет сіздерге, жұмыстарыңыз жемісті болсын, әрқашан айтқаныңыз келсін. Рахмет. Жақсы. Я қымбатты көрермен, хабарымызды жалғастырайық. Кезекті бейнематериалымызды өздеріңізге ұсынамыз. Еңбегімен елге танылған отбасылар арамызда жетерлік. Мәселен, келесі кейіпкерлеріміз сіз бен біз шырт ұйқыда жатқанда жұмыс істейтін наубайханашылар. Кезінде мемлекеттен грант алып алға басқан шағын кәсіп, қазір көпбалалы отбасының табысты кәсібіне айналған. Ақтастарханымыздан нан үзілмеу үшін еңбек ететін отбасымен әріптесіміз арнай бар танысып айтқан. Кеңесі бейнесюжеттен бірге тамашалайық. Баршаңызға қайырлы күн, қымбатты көрермен, хабарымыздың екінші сағатын бастаймыз. Естеріңізге сала кетейік, студияда әріптесім Алина Әзберген және мен Ерасыл Кенжебек. Қайырлы күн, жаңадан қосылған көрермен, бүгін 19-шы қараша, 19-шы қарашада қандай айтулы оқиғалар орын алған екенін бірге білейік. жылы әлемдік деңгейдегі алғашқы орыс табиғат зерттеуші ғалым, энциклопедияшы, химик және физик Михаил Ломоносов дүниеге келді. 1839 жылы чех инженері Шкода машина құрастыру зауытының негізін қалаушы Эмиль Шкода дүниеге келді. 1942 жылы америкалық киім дизайнері 1968 жылы жеке Келвин Клейн компаниясын ашып, оған 2003 жылға дейін иелік еткен Келвин Клейн дүниеге келді. 1962 жылы америкалық актриса және режиссер үздік әйел рөлі үшін екі мәрте Оскар жүлдесінің иеленген Джоди Фостер өмірге келді. 1929 жылы ғалым, Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қызметкері, Қазақстан жазушылар одағы сыйлығының лауреаты Сапар Байжанов өмірге келді. 1939 жылы тоғызқұмалақтан спорт шебері, республикалық біріншіліктің чемпионы Әбдібек Айтмағанбетов өмірге келді. 1950 жылы Қазақстан суретші, анимациялық және көркем фильмдердің қоюшы суретшісі Раушан Момбеков өмірге келді.
Я қымбатты көрермен хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Келесі тақырыбымыз баланың тілі дұрыс шығуы үшін не істеу қажет? Осы тақырып аясында студия мейманымен сұхбат жүргізетін боламыз. Таныс болыңыздар. Логопед, дефектолог Айгерім Қабдырахманова. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Көңіл-күйіңіз қалай? Амансыз ба? Барлығы жақсы ма? Жақсы, бәрі тамаша. Ұсыныстарыңызға рахмет. Енді дефектолог, логопед деп жатырмыз ғой. Алдымен осы дефектолог пен логопедтің айырмашылығына тоқталсақ. Тағы да өзім таныстыра кетсем, мен Айгерім Қабдырахманова Нұрлан қызы, мен дефектолог логопедпін, өзімнің жеке кабинеттерім бар, және қосымша логопедтерге арналған практика өтетін мектебім бар. Жаңағы дефектолог логопед маманының айырмашылығына келетін болса, көп жағдайда ата-аналар логопед істейді. Бала сөйлемесе де, балада бірдеңе болса, логопед істейді. Бірақ нақты келгенде, дефектолог деген, яғни баланың дамуында проблема болған кезде дефектолог істейді. Ал именно жаңағы нақты тіл мәселесі бойынша сөйлеуге келетін болған кезде ол логопед іздейді. Енді өзіңізге жиі қандай мәселелермен жүгініп жатады ата-аналар? Жиі әрине бала сөйлемейді деп келіп жатады ата-аналар. 3-ке келді, 4-ке келді, 5-ке келді дейді. Бірақ нақты келгенде проблеманы тереңдей түскен кезде бұл жерде тек қана сөйлеу емес, жалпы даму проблемаларда орын алады. Оны да ескеру қажет дейсіз ғой. Жалпы балалар негізінен неше жастан бастап сөйлеп бастау керек? Бала туылғанда бір-екі айда уілдеп, былдырлап, өзінің кезеңдері бар ғой. Буындап сөйлеп бастайды. Иә, жаңағы бала деген 2,5-3 айдан бастап, жаңағы гуілдеп, өзіңіз айтқандай, ау деп жаңағы дыбыстар шығара бастайды. Одан ақырын-ақырын 1 жасқа дейін жаңағы буындарды айтуы, ба, ма деп, соның бәрі де сөйлеудің алғы шарты болып саналады. Бала деген 1 жаста 10-20 шақты сөз айта бастау керек негізі. Көп жағдайда балада тек қана бір сөз айтады, мама деп қана айтады, немесе ештеңе деп айтпауы да мүмкін. Енді қазір 21-ші ғасыр технологиялардың дамыған заманы, гаджеттер әрқайсымызды жиі қолданыста дейміз ғой. Балалар да бүлдіршіндерде жиі қолданып жатады. Кішкентай кезінен осы телефонға телміріп тәрбиеленетін балалар да бар, оны біз жоққа шығармаймыз. Жалпы енді бұл қорқынышты тудыра ма? Енді біз жиі байқаймыз ғой, ана тілінде емес өзге тілде тіл шығып жататын жаңағы балаларда жиі кездеседі. Бұның да өзінің кері әсері бар ма? Енді біз таяқтың екі ұшы бар дейміз ғой. Жақсы жағынан да әрине әлеуметтік желінің, ғаламтордың дамығаны өз көмегін тигізіп жатса, бір жағынан бала тәрбиесіне де өзінің әсерін тигізуі мүмкін ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Жаңағы тіпті қоғамдық көлікте де, қоғамдық жерлерде де 5-6 айлық балалардың алдына мультик қосып қояды ата-аналар. Тамақ жейтін жерлерде мысалы, иә. Кейде ата-аналар балам ағылшынша санайды, ағылшынша әріптерді біледі деп айту қуануы да мүмкін, иә. Бірақ шындығына келетін болсақ, қазіргі ол нақты проблема екенін көрген ата-аналар, бұл өте үлкен қиын проблема, себебі бала оны түсінбейді. Бала оны сан екенін, немесе әріп екенін ұқпайды, ол қайталай береді, қайталай береді, күні бойы қайталай береді. Тіпті эмоцияларын дәл сондайға қайталау мүмкін. Соның бәрі эмоция. Бұл жерде менде сондай бір бала бар, қазір дәл қазір келіп жүрген. Ол бала жаңағы ойланбайды, ойлау процесі қосылмайды. Ана мультиктің сөзіменен ситуацияны келтіретті, сонымен сөйлей береді, соның эмоциясымен, соның несімен. Ал былай жай коммуникация жоқ. Яғни сөйлесу керек, әңгімелесу керек дейсіз ғой, иә? Иә, бала жай ғана өзіне мысалы су бер деп тіпті айта алмайды. Ылғи тек қана жаңағы мультфильмнің сөздерін ғана қолданады. Яғни өз ойымен жеткізе білу керек, соған барынша бейімдеуге тырысу абзал ғой, иә? Иә, иә. Енді балада қандай белгі байқаған кезде мамандардың көмегіне жүгініп бастау керек? Көп жағдайда ата-аналар кеш сөйледі, әкесі кеш сөйледі, жарайды сөйлейді, әлі ерте деп ұзақ жүріп қалады ата-аналар. Бірақ та қазіргі көп ақпарат болғандықтан ба, көп жерде айтылғандықтан, қазір тіптен 1 жастан бастап ата-аналар келіп жатыр. Яғни көзіме қарамайды дейді, көзге қарамайды, жан жаққа қарап отырады, несі дейіні шашыраңқы, атына қарамайды бала. Агрессия, мінез құлық бұзылыстары, балаға ие бола алмай жатады ата-аналар. Содан кейін жаңағы бір жерде отырып қалады бала. Ештеңеге көңіл бөлмей, өз әлемі сияқты бір жерге бір нүктеге қадалып отырып қалады. Сондай кездерде әрине маманға келіп жүгіну қажет. Енді сөйлеу моторикасына тоқталсақ, жалпы оны дамыту үшін қандай әдістерді қолданған тиімді деп есептейсіз?
Мен негізі бұл дефектология саласына, медицина саласынан келгенмін. Сондықтан медициналық білімнің арқасында мен жаңағы жүйке жүйесі арқылы баланың жаңағы сөйлеуінің ең негізгі орталығы мида ғой. Сол мида дамыту арқылы. Ал мида дамыту үшін бізге яғни қозғалыс және сезіну қажет. Осы екі үлкен бөлімді қатар алып жүрген арқасында біз жаңа баланы сөйлетеміз. Балаға қандай жаттығулар мен ойындар көмектеседі осыста? Балаға ең жақсы жаттығу бұл баланы еркін қоя беріп, жаңағыдай ешқандай кедергі келтірмеу балаға, шектемеу баланы. Қой, құлайсың, ұстама, кір деген оның бала оны бәрін ұстап көріп, қозғалып көріп, сезіну керек. Сол кезде балада даму болады. Енді үй жағдайында аталардың тарапынан қандай жұмыстар жасалу керек деп есептейсіз? Үй жағдайында жаңағы ең негізгі мәселе бұл кәрене телефон мен телевизор, шектеу керек. Жаңағы бала көп үйлерде көретініміз телевизор қосылып тұрады, бала ойнап жүрді жанында. Бұл жерде жаңағы телевизордың дауысы, ана бала қарамайды, яғни картинка жоқ көз алдында, бейне жоқ, тек қана дауыс. Содан ми өте салмақ түсет миға. Содан жаңа даму тежелісі болады. Сол үшін де бірінші телевизорды мүлдем өшіріп тастау керек. Одан екінші жаңағы баламен бірге ата-аналар жұмыс жасау керек. Көп жағдайда қазір баласымен сөйлеспейді ата-аналар. Баласының жаңағы деңгейіне, көзбе-көз деңгейіне отырып, баласымен бірге сөйлесіп, бірге ойын, жаңа сюжетті ойындар ойнау керек. Енді арнайы мамаға жүгініп жатса, жалпы логопедиялық түзетуге қанша уақыт қажет болады? Бұл әр балада әр түрлі болып келеді. Бір бала бір айдан кейін бір бала сөйлеп кете береді, мысалы, кейбір балалар 4 ай жүреді, 5 ай жүреді. Тіпті мүлдем ештеңеге реакциясы жоқ бала келді, ол баламен біз бір жыл жұмыс істедік. Нәтижесі болды ғой. Нәтиже, иә, бір жылдан кейін ол бала жан-жағына қарай бастады. Үлкен бала болатын. Енді баланың жасы неғұрлым кіші болса, соғұрлым тезірек болатын нәтиже. Қаншалықты ерте алып келеді деген сияқты ғой, иә. Енді топтық немесе жеке сабақтар тиімдірек па? Қалай өткізіледі? Тиімдірек қай жағы? Негізгі бала бұрын логопед дефектолог сабағына бармаған бала болса, негізі жеке сабақтан бастаймыз. Яғни база болады. Өйткені оны топтық сабаққа жібере салғаннан бала ештеңе түсінбей, ол ұқпайды. Біз бірінші базовый жаңағы жеке-жеке сабақтарды өткізіп аламыз, одан кейін екі баланы қосып өткіземіз. Сол жерде коммуникация пайда болсын деп. Сосын үш бала қосамыз, солай-солай топқа дайындаймыз. Енді ата-аналардың тарапынан жиі жіберілетін қателіктер қандай? Соған тоқталсақ. Ең жиі жіберетін қателік әрине уақытын өткізіп алу. Өте қиын нәрсе, өйткені уақыт деген ол атынан айналып келмейтін нәрсе. Енді сатып ала алмайсың, оны қайтара алмайсың. Ең негізгі нәрсе ол уақыт, және екінші жағынан көбі ақша, әрине бұл финанс жағынан қиынырақ болуы мүмкін, бірталай ақша кетеді, бірақ та қазір ол ақшаны таппаған атана, ол кейін ол бірнеше есе болып кетеді. Неғұрлым бала үлкейген сайын соғұрлым проблема көбейе береді. Сондықтан неғұрлым бала кішкентай кезінде және дер кезінде жұмыс жасау керек. Және тек қана бір дефектолог, логопед деп қана отыра бермей, өздері үйде жаңағы мен ылғи тапсырма беремін, соны ата-аналар істеп жатады. Қосымша медицина жағынан да кіреміз, жаңағы невропатолог, психиатр мамамен қоса жұмыс жасалады. Солай комплексіне жаңағы кешенді жан-жақты жұмыс жасау қажет. Жалпы енді көп жағдайда баланың дамуындағы тежелуге себеп болатын не? Көп жағдайда әрине бұл анасының жүктілік кезіндегі және босану кезіндегі проблемалар болса. Ең негізгі жаңағы жүйке жүйесінің қалыптасуы. Егер жүйке жүйесіндегі қалыптасып жатқан кезде, енді-енді дамып жаңағы, енді нейрондар пайда болып жатқан кезде бір дұрыс нәрсе болмаса, сол жерде уже фундамент бұзылып кетеді. Сосын ары қарай, ал кейде көп жағдайда мысалы ата-аналар айтып отырады, екпе әсер етті, қатты ауырды деген. Бұл жерде запускающий механизм болады. Ол бәрібірде жаңа жүйке жүйесі дұрыс қалыптаспаған бала қандай себеп болмасын, бәрібірде соған бейім болып тұрады жаңағы. Сөйлеудің тежелуіне, дамуының тежелуіне бейім болып тұрады. Жаңағы себептер оны қоздырып жібереді деген сияқты. Тежелу мәселелері генетикалық тұрғыда кездесуі мүмкін бе? Тұқым қуалауы бойынша бәлкім? Ол да болуы мүмкін. Ол да бір фактор. Түсінікті.
Енді сұхбатымызды жүре тұрайық, сәлінген жалғастыратын боламыз, міндет түрде қымбатты көрермен, дәл қазір өздеріңізге кезекте бейнематериалымызды ұсынғымыз келеді. Енді баланың толық дұрыс дамуына ата-анасының рөлі қашанда маңызды, балаңызды еркелеткен сөз мәңгілікке жадында қалады дейміз ғой. Осы тақырып аясында кезекті бейнесюжетті бірге тамашаласа, кейін хабарымызды міндет түрде жалғастыратын боламыз. Талқылап отырған тақырыбымыз баланың тілі дұрыс шығуы үшін не істеу қажет. Осы тақырып аясында студия мейманымен сұхбат жүргізіп жатырмыз. Студиямыздың қонағы логопед-дефектолог Айгерім Қабдырахманова. Естеріңізге сала кетейік, қымбатты көрермен. Енді өзіңізге қояр келесі сауалымыз. Жалпы осыған дейін де айтып жатырмыз, жалпы күнделікті өмірде де жиі естиміз. Біз енді жалпылама бала дамуындағы тежеулер деп айтамыз ғой. Десек те оның өзіндік деңгейлері бар. Соған тоқталып өтсек. Я жаңағыда көп жағдайда мысалы, негізі түсінігі бар бала мен түсінігі жоқ баланың деңгейі екеу-екі түрлі болады. Кей жағдайда ол жеңіл түрі көбі ЗРР дейді қазір, задержка речевого развития. Көп жағдайда ЗРР болып келеді. Егер сол кезде тек қана жай баланың тілі шықпауы деген қазақша айтатын болса. Егер сол кезде бала көмек көрсетілмесе, оларға қарай ЗПРР, яғни психикасы баланың, психикасында агрессия пайда болады, психикасы бұзылады. Яғни ол бала уже өсіп келе жатқан бала дұрыс сөйлемеген түсініп, ашулану, агрессия пайда болады. Егер ол деңгейде де балаға дұрыс көмек көрсетілмейтін болса, олар қарай умственная отсталость, жаңағы ойланудың тежелуіне әкеп соғады. Ал бұл диагнозда ары қарай ол психиатрияға жатады, ол ары қарай оны ештеңемен кері қайтара алмаймыз. Өте қиын жағы. Көп жағдайда бәрі аутист деп айта береді мысалы. Анау да аутист, мынау да аутист деп. Бірақ шындығына келгенде ол аутизм деген мүлдем бөлек болады. Оған ұқсас алалия деген диагноз бар, тағы да басқа диагноздар бар. Шатаспау керек дейсіз ғой. Шатаспау керек. Оны бірінші көру үшін жаңа баланың қозғалыс жүйесі мен сезіну жүйесіндегі проблемаларды шешіп алу керек. Одан кейін барып жаңағы диагноз нақтылана түседі. Енді балабақшылар жайлы сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы енді тағы да бір кездесетін фактілер, ол ата-анасы егер мен қарапайым топқа берсем, сөйлеп жүрген балалармен біргелесіп бітер деген бір оймен, бір позитивті оймен жаңағы балаларын осы қарапайым топтарға немесе ересек топтарға беріп жатады. Бұл қаншалықты дұрыс, қаншалықты қате? Көп жағдайда өзіңіз айтқандай, үйдегі мүлдем сөйлемей отырған баланы алып садикке, жаңа бақшаға кіргіз жереді, әйтеуір сөйлесін деп. Бірақ ол ештеңеге дайын емес. Көп жағдайда бұнда екі нұсқа болады. Немесе бала агрессиясын көрсетіп, басқа баламен төбелесіп, өзінің ойын айта алмаған, ойыншықты бер деп айта алмағандықтан, ана баламен жұлысып, тістеп, агрессиямен көрсетіп, немесе ана бала үнсіз бұрышта ғана бір ойыншықпен ойнап, бұрыштап отыра беру мүмкін. Атқаннан кешке дейін, бұл жерде ешқандай даму жоқ. Көп жағдайда мен маған келетін ата-аналармен жұмыс жасаған кезде әр нәрсенің өзінің деңгейі болады. Біз мысалы бір курс өткеннен кейін екінші курсқа келгенде міне бақшаны қосатын социализация сатысы келіп қалады. Сол кезде мен айтамын, болды енді бала бақша іздейік деп. Оның өзі әр бала бақша өзі балаларға әртүрлі болып келеді. Соны әр ата-анамен жеке-жеке отырып таңдап, талдап. Уақыты бар дейсіз ғой, арнайы. Ол жаңағы бірден бере салу ол дұрыс емес. Бірден бере салғаннан ол бала да прогресс болмайды. Иә, даму болмайды ешқандай. Түсінікті. Енді медициналық көмек туралы сөйлессек, жалпы енді тағы да бір жиі кездесетін оқиға ол ата-анасы тек қана бір логопедпен мәселені толыққанды шешіп аламын деген бір оймен жүреді. Десек те медициналық көмектің қатар жүруі өте маңызды деп естідік. Сол жайлы айтып өтсеңіз. Иә, дұрыс айтасыз. Жаңағы деңгеймен дедім ғой, жаңағы өзімнің өткізетін курстарымда бәрі деңгей-деңгеймен жүреді. Негізгі базалық курсты өткізгеннен кейін жаңағы қосымша медициналық көмекке жүгіне бастаймыз. Ол жерде мен өзім ата-аналарға қандай анализ, қандай зерттеулер өту керектігін жазып беремін. Ары қарай оны өтіп, соның нәтижесіне қарап, өзімнің медициналық біліміме сүйене отырып, ол ата-ананы қандай жақсы маманға жіберетінін анықтап, ары қарай ата-ана сол маманмен, дәрігермен, невропатологпен немесе психиатрмен жұмыс жасайды. Енді ата-анамен қаншалықты жұмыс жүргізесіздер? Ата-анамен байланыс қаншалықты маңызды маман арасындағы? Әрине, ата-анамен жұмыс өте маңызды нәрсе. Мен үшін ол бірінші орында тұрған нәрсе. Себебі өзінің баласының проблемасын түсінбеген ата-ана ол баласына қалай көмектеседі.
Сондықтан да мен әр атанаға баласын әкелгеннен бастап сабаққа кіргізеді, одан шыққаннан кейін әр атанамен түсіндіру жұмысын жүргіземін. Сабақта қалай жаттығу жасадық, оны үйде қалай жасауға болады, үй жағдайында қалай жасауға болады. Түсінді ма, түсінбеді ма, кері байланыс 24/7 мен әрқашанда байланыстамын атаналармен. Енді баланың әр сатысында да жаңа өзіңіз кеңесіңізді беріп, арқасында қолдау көрсетіп отыратын шығарсыз. Жалпы енді тағы да бір мәселе, тек қана жас ерекшелігі бойынша, біз тек қана бүлдіршіндердің аясында ғана айтып жатқан жоқпыз ғой бұл. Жаңағы сөйлеуіндегі тежеуі бар балалар бірінші сынып оқуы мүмкін, мектеп табалдырығын аттап кеткен балаларды болуы мүмкін ғой, осы мәселеге тоқталсақ. Иә, дұрыс айтасыз. Ондай мәселе негіз көбінесе 42 айында басталады. Жаңағы бірінші сыныптың проблемалары басталады. Көп жағдайда жаңағы өзіңіз айтқандай бақшаға бере салады, жаңа дұрыс сөйлемеген бала. Ол әйтеуір бірдеңе болып, енді сақау, қисық бірдеңе болып сөйлесе де, оны ары қарай мектепке кіргізеді ата-аналар. Көп жағдайда ұстаздар келіп шағымданады. Бала түсінбейді, ата-ана түсінбейді, не істейміз деп. Ол бала өсе-өсе келе бірнеше тіпті 4-5 6 сыныпқа дейін де балалар бар. Сабақты түсінбейді, сабақты отыра алмайды, оқи алмайды, жаза алмайды, қате жазады. Әрине ол үлкен баламен де өте үлкен ауқымды жұмыс күтіп тұр. Ондай балалар мектепте де бар, бақшада да бар. Сондықтан өте балалар өте көп қазір. Ата-аналар арасындағы бір өте үлкен проблема деуге болатын шығар, маманға жүгінуге байланысты. Көп деген мәселелер бойынша үй жағдайында шешуге тырысады, не болса да. Оны бәлкім әлеуметтік желіден қарауы мүмкін, шешімін ғаламтордан іздеуі мүмкін, таныстарынан сұрауы мүмкін, тек қана маманға жүгіну бір әрқашанда бір шетте қалып қоятын сияқты, тысқары қалып қояды. Бұған не себепті ойлайсыз? Мәселенің күрделі екенін мойындау ма, әлде арлану ма, ата-аналардың тарапынан бұл қателік неге жиі жіберіліп жатады? Жаңа дұрыс айтып кеттіңіз, мойында өте қиын әрине. Бұл өйткені өте үлкен проблема. Әрине. Әр атана өзінің баласын осындай проблема бар екен мойында қиын әрине. Екінші жағынан бұл жауапкершілік. Мойындаған кезде әр атана мен баламын осындай проблема бар дегенде ол мойында жауапкершілік алады, мен оны түзетуім керек деп. Бірақ көп жағдайда атананың өзі бала позициясына түсіп, мойындағысы келмейді, жұмыс жасағысы келмейді, сылтау таба бастайды, немесе жаңағы қаражатқа келіп тірелді дейді. Енді мен алдыма келген неше түрлі ата-аналар бар, өзіміздің таныстарымыз бар. Қанша жерде мен көмегімді ұсынсам да оны жоқ, бізде бәрі жақсы деп, керек жоқ деп нетіп жүретін ата-аналар да бар. Енді ол әр ата-ана өзінің уақытын жоғалтып жатады. Мен әр ата-анама, маған келіп жүрген әр ата-анаға айтуға тырысамын, уақытыңызды жоғалтпаңыз, істеңіздер, нәтиже болсын. Ертең бұл бала өсіп кеткен кезде кімге қайтады өзінің назын? Ата-анасы ғана жауап беруі керек. Жауапты тек ата-анаға, әрине, дұрыс айтасыз. Яғни бұл жүрдегі ең маңызды мәселе бұл уақытында дер кезінде маманға жүгініп, сол мәселені шешуге атсалысу ғой. Түсінгеніміз бойынша. Енді жеке өзіңізге тоқталсақ, жалпы бұл салада жүргеніңізге қанша уақыт болды? Бұл сала несімен қызықтырды? Келу жолыңызды баяндап өтсеңіз. Мен негізі өзім медицина саласында жұмыс істегем. Балалармен жаңағы поликлиникада көп жыл жұмыс істедім. Одан кейін 2014 жылы Өскемен қаласындағы Аманжолов атындағы университетке жаңа логопедия саласын оқуға түстім. Себебі 2014 жылы мен жұмыс істеген кезде бала көп болды және маман болмады. Көп ата-аналар қайда барамыз, қайда барамыз деп қиналып қалды. Сонда мен өзімнің медициналық білімімнің негізінде жаңа университетке оқуға түсіп, 2017 жылы соны тәмамдадым. Сонда мен 2017 жылдан бері осы салада жүрмін. Өзімнің жеке кабинеттерімді аштым, Астана қаласындағы филиал аштым. Және де ең тағы да бір айта кететін мәселе, өзім университеттің түлегі болған кезде маған өте қиын болды, себебі практикалық база болмады. Кішкене бәрбірдегі университетте берген біліммен шынайы өмірде жұмыс істеп жатқан білім қақпарат өте екі түрлі болды, сол себепті де менде ондай база болмады. Соған байланысты мен өзімде қазір соны қолға алып, осындай білімі бар дефектолог, логопед мамандар бітірген жас түлектерге арнап осылай наставничество аштым, жеке кабинет ашуға көмектесемін. Практикалық түрде осы мен өзім кабинетімде бәрін өтіп, жаңа көріп, біліп
ары қарай сол ақпаратты қолданатындай қып жасап жатырмын. Сөйтіп жалпы енді осы мамандықты таңдау жолын жалайтып жатсыз ғой. Қазіргі таңда өзіңізге жүгінетін жандар көбейіп келе ме? Бұл мәселенің күрделенуі, өсу динамикасы қандай қазіргі таңда? Әрине, бала өте көп қазір. Әрбір екінші отбасыда, үшінші отбасыда бұндай бала бар, анық, мойындаса да, мойындамаса да көріп жүреміз. Бар жерде көріп жүреміз, қазір қоғамдық жерде де көреміз, тойда отырсақ та көреміз әрине. Маман жетіспейді. Бірақ бұл салада жұмыс істейтін мамандар өте көп, ешкім келгісі келмейді, өйткені балалармен жұмыс істеу өте қиын, түсінігі жоқ балалармен жұмыс істеу өте қиын. Сол себепті кадр жетіспеушілігі өте үлкен орында. Жаңағыдай өзім оқытқан түлектермен, мамандармен, тәжірибесі жоқ мамандарды өзім оқытып, ары қарай өзім жанында жұмыспен қамтамасыз етуге тырысамын. Себебі өзім жалғыз өзім үлгермеймін, бала көп. Я өзіңіз айтып қалдыңыз, әрине баламен жұмыс істеу оңай дүние емес, әрқайсының өзінің мінез құлқы бар, оған да мән беру керек. Жалпы сіздің мамандықта психологиялық тұрақтылық та біліктілік те маңызды ғой маман үшін. Иә, әрине. Бір жағынан дефектолог, логопед болсақ, бір жағынан психолог біз. Жаңағы бала да бір психолог дейді ғой. Бала өзіңді талдап, өзіңді жаңағы манипулятор болып, өзіңе психологиялық талдау жасап тастайды. Сондықтан да біз өзімізде жаңағы бала былай істесе, біз былай істейміз деп. Кейде болады, әрине, ата-ананың қабылдауға диагнозды дайындаймыз. Көп жерлерде мысалы сіздің балаңызды аутизм деп тарс еткізіп айтып жүргенде ана ата-аналар стресқа түсіп ауырып қалатын жағдай болады. Сол сияқты жаңағы кейбір ата-ананы бір жыл дайындаймыз. Бір жылдан кейін ата-ана маған келген кезде, әйгерім Нұрланқызы, мен баламды аутизм емес қой деп келген ата-ана бір жылдан кейін мен мойындадым, енді ары қарай жұмыс жасаймын дейді. Себебі мойындаған ата-анада нәтиже болады. Яғни ата-анада белгілі бір фактыны көтере алу керек дейсіз ғой. Оған да маман бір үлкен қажырлы еңбекпен жетеді. Иә. Тек менде сол көбінесе өзім ойлаймын да, жаңағы медициналық білімнің арқасында біз медицинада жүріп диагнозды жеткізуді бізге де үйретеді ғой, үйреткен. Әрине, иә. Сол сияқты бұл жай ғана өйтіп айта салуға болмайды мұндай кезде. Оны түсіндіріп жаймен айтса, ата-ана жақсы қабылдайды. Түсінікті. Жалпы ата-ана үшін осындай белгілі бір баланың дамуында тежеу пайда болған кезде, белгілі бір мәселелер туындаған кезде маманды таңдау өте маңызды ғой. Білікті маманды таңдау өте маңызды ғой, иә? Иә, дұрыс айтасыз. Көп жағдайда әртүрлі мамандар болады ғой. Білімі жетпейтін маман болады. Тәжірибесі болмайды. Иә. Қазір бұл салада кішкене маркетинг өте көп болып кетті. Сол себепті де бұл салада бір жағынан елдің бәрі қазіргі деңгейді біліп алды. Бұл салада ақша өте көп екенін, ақшаға қызығып келетін де адамдар бар. Соған ал ата-ана шырылдап, анда да аппарат, мында да аппарат, ақшасын санамайды мысалы. Ал нәтиже болмай жатады. Содан көңілі қалып қалады ата-аналардың. Сондықтан да жаңағы мен әр ата-анаға максимально ақшасын үнем еткізуге тұрсам. Ар шашыла бермеңіз, нау керек, нау керек деген сияқты, нау керек жоқ деп, жаңағы жол нұсқап бағыт беремін. Кеңестеріңізді беремін, иә? Тамаша, көп-көп рахмет, Айгерім ханым. Енді тамаша сұхбат болып жатыр. Көрерменге айтарыңыз болса, тілегіңіз болса, ата-аналарға бәлкім кеңестеріңіз болса, я әзірге өзіңіз болса, мархабат, сонымен сұхбатымызды қорытындыласақ. Жақсы, рахмет. Негізі ата-аналарға айтарым, балаға мән беріңіздер. Қазіргі 21-ші ғасырда бәрі жаңағы жұмыс көп, күндіз таң атқаннан кешке дейін жұмыста жүреді, баласына мән бермейді, әйтеуір таза, тамағы тоқ болып жүрсе бәрібір деген сияқты. Бірақ та баламен сөйлесу керек, баланың жағдайына көңіл бөлу керек. Ол біздің бала ерке, қырсық деп жүре бергенше балаңызға нақты дамуына көңіл бөліңіздер. Ол менің міндетім емес, мен ондай маман емеспін емес, әр ата-ана өзінің баласы үшін универсальный маман бола алу керек. Себебі бұл біздің жауапкершілік, өз баламыздың алдымыздағы жауапкершілік. Сол жауапкершілікті шынайы, жақсы өткізіп, баламызды дамытып, өсіре алуымыз керек деп ойлаймын.
Табаша, көп-көп рахмет, Айгерім ханым. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге ризашылығымызды білдіреміз. Енді өте маңызды сұхбат болды деп есептейміз. Біздің көрермен үшін өте пайдалы болған шығар. Біздің сұхбатты, біздің әңгімені, біздің талқыны тамашалаған көрермен өзіне бір ой түйді деген сеніміміз бар. Сондықтан көп-көп рахмет. Алдағы уақытта тек қана сәттілік тілегіміз келеді. Рахмет сіздерге. Қымбатты көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Енді Елге сәлем хабарының ұжымы әрқашанда өздеріңіздің көңіл күйіңіздің көтеріңкі болуына өз септігін тигізуге тырысады ғой. Сондықтан да дәл қазір өздеріңізге әсем ән ұсынғымыз келеді. Бейнекелеп бірге тамашалайық. Кейін хабарымызды міндетті түрде жалғастыратын боламыз. Семей телеарнасы қосулы болсын. Тұрамыз. Пікірталас сөз сайысы тақырып аясында әңгіме өрбітетін боламыз. Бүгін біздің студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымызбен таныс болыңыздар. Тарих пәнінің мұғалімі, дебат жетекшісі Архат Шантемиров және пікірталас турниріне қатысушылар Ерлан қызы Құндыз, Орынбек қызы Атина. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Барлығы жақсы ма? Тамаша. Барлығыңыз. Керемет. Енді сіздер осы облыс атынан республикалық пікірталас турниріне қатыстыңыздар, иә? Сіздің 20 облыстан 20 команда бақсынады. Әсерлеріңізбен бөліссеңіздер, сіздер оқу ағарту министрінің қолынан марапатталдыңыздар. Құттықтаймыз. Иә, қыздар айта қойыңыздар. Көп-көп рахмет. Біз Астанаға барған кезде біз тек қана пікірсайысқа барған жоқпыз. Жаңадан таныстық, балалармен балаларды, басқа жақтың балаларын көрдік. Олардың қандай екенін, олармен пікір алмасып, бізде жаңа таныстық болған болатын. Тек қана пікірсайыс емес, тек ойын үшін барған жоқпыз. Көп балаларды таныдық. Пікір алмастық, маған өте қатты ұнады, тек қана ойын үшін барған жоқ, жаңа таныстық. Мен үшін бір жақсы бір әсер қалдырды. Жақсы әсер алған болатын. Мен өте жақсы сезімде, күшті сезімде болдым. Астанаға барғандағы ұйымдастырушылар да өте жақсы ұйымдастырған болатын. Және де жаңа орта таптық, жаңа балалармен таныстық. Дәл солай. Иә, тамаша. Архат мырза, өзіңіз де арнайы медальға ие болыпсыз. Құттықтаймыз. Енді бұл да бір осы салада жүрген ерен еңбектің жемісі десек бола ма? Әрине, енді біз пікірсайыс дебат турнирі дейміз ғой, дебатта жүргенімізге 15 жыл уақыт болыпты. Осы оқушыларды дайындап жүргенімізге. Әрбір ұстаздың жемісі шәкірт дейді ғой. Сонда осы шәкірттеріміздің жетістігінің арқасында сол дарын орталығынан арнайы балалық шақтың досы деп аталатын төсбелгімен марапатталып келдік. Енді ол да бір жеміс деп алуға болады. Қанша жылғы уақыттың еңбектің деуге болады. Тамаша көңіл күйменен қайтқан болатынбыз. Ұйымдастырушылар дарын орталығынан бастап, балаларды күтіп алуынан бастап, таңертеңгі қонақ үйге жайғастыруының барлығы да керемет ұйымдастырылған, керемет көңіл күй, керемет әсер болды. Жалпы енді ойын жайлы сөйлессек, иә, қалай өтті процесс, қалай болды жалпы турнир, қалай өткізілді? Бұл жерде әрбір 20 облыс деп алынатын болса, 20 облыстан 3 оқушыдан барған болатын. Біз осы Абай облысының атынан Семей қаласының оқушылары 3 фракция дейміз, 3 команда апардық. Ағылшын, орыс, қазақ лигасынан бардық. Біздің 45-ші мектептің оқушылары осы қазақ лигасынан қалалық облыстық турнир өткен кезде сол облыстық турнирдің жеңімпаздары болғаннан кейін арнайы осы оқушыларымызды сол республикалық турнирге апарып қатыстырып, бұл жерде енді мәселе жеңісте, жеңілісте болады. Бірақ сол жерде бұл жерде тәжірибе алмасу, қанша бұл жерде қанша жылдар ойнаған ойыншылар бар, сол жерде қатысып жүрген оқушыларымыз бар, солармен қарым қатынас жасай отырып, олармен байланыс жасай отырып сол турнирға барып қайтқан жайымыз бар. Керемет. Енді жалпы дебатта жүрген 15 жылдық тәжірибеңіз бар, сол қатысушыларды зерттеу жұмысына қалай ынталандырасыздар? Әрине, енді жаңа айтып отырмыз ғой, бұл оқушылардың қазіргі таңда ораторлық шешендік өнері дейміз ғой. Бұл жағынан бір жағынан ол жақсы нәрсе, өйткені дебатта жүрген бала ол жан жақты ізденіс. Жаңағы тарихтан болса да, саясат болса да, барлық құқық болса да оның жан жағын талқылап жүрген оқушылардың бірі. Сол себептен де оларды ынталандыруға келген кезде, енді біз, мен өзім мектептің директордың тәрбиесі жөніндегі орынбасарымын, және тарих пәнінің мұғалімі болып сол жерде жұмыс жасап отырмын, қызмет атқарып отырмын. Өзім тарапынан осы оқушыларымызға жаңағы 50 мыңдық стипендия дейміз. Сол әкімшілік тарапынан сондай стипендия тағайындаған болатынбыз. Және осындай оқушыларымыздың ынталандыру мақсатында және мотивация болсын деген ғой, сондай ойменен осындай жұмыстарды атқарып жатырмыз. Енді осыған дейін жоғарыда айтып өткендей, еліміздің 20 облысына түкпір түкпірінен десек те болады ғой. Шынымен де тәжірибелі ойыншылар да барды.
Енді өзіңіз айтып өткенде қыздар үшін, жалпы қатысушылар үшін бір үлкен тәжірибе болды ғой. Жалпы бұндай республикалық деңгейдегі ойындардың тиімді тұстары қандай деп айталар едіңіз? Әрине, қалай айтады, көпті білгенде емес, көпті көргеннен сұрады ғой қазақ. Сол себептен де бір жерден біреумен байланыс жасай отырып, одан әрбір ақпарат алуға болады. Сол себептен де оқушылар тарапынан бұл жерде 180 оқушы қатысқан болады. Жан-жақтан сол 180 оқушылардың ішінде оқушыларымыз жаңағы өздерінің тәжірибелерін алмасты, достастар тапсы, ертең мысалы жоғары оқу орындарына түскеннен кейін де байланыс жасайтын болады. Жаңағы әрбір университеттің өзінің жаңағы клубтары бар ғой, осы дебат клубтары дейміз, солармен байланыс жасайтын болады болашақта. Сол себептен де бұл оқушылар үшін үлкен бір мәртебе деп алуға болады. Сол жаңағы Астана қаласынан Абай облысының атынан баруының өзі үлкен бір жетістік деп болады. Керемет. Енді осы қарсыластардың пікірін тыңдау және оны құрметтеу тәсілдерін үйретудің бір тиімді жолдары қандай? Енді пікір қазақ халқында бұл шешендік өнер ерте басталып келе жатқан дүние ғой. Сол себептен де бұл енді қазіргі тілде алғанда заманауи шешендік өнердің қалыптасып қалғаны, бұл жерде енді сіздің кейсіңіздің қалай көтерілетіні және қарарды қалай түсінгеніңіз, резолюция дейміз, сол резолюцияны қалай түсінгеніңізге байланысты. Сол себептен де ол жаңағы егер қарсыластың жаңағы резолюциясы, қарары жақсы болып тұратын болса, оны мойындауға тура келеді. Өйткені қазіргі оқушылар өте талантты және дарынды оқушылар деуге болады. Бұл жерде тек қана жаңағы сөйлей білу емес, әрбір аргументтің өзін айта білу, оны жеткізе білу, оның өзі бір талант деуге болады балалардың. Енді пікірсалас, пікірталас ойындарында терминдер өте жиі қолданылады ғой, иә. Қыздардан білсек, түсіндіріп өтсеңдер, иә, жиі қолданатын терминдер қандай? Біз енді естіп жатамыз әрине, құлағымыз шалып қалады, десек те нақты мағынасын білмейміз ғой. Сондықтан көру мен үшін де бір қызықты болар, жиі қолданылатын терминдер қандай? Қарар, жаңағы ол бізде тақырып, резолюция, қарар деп айтамыз. Енді дебаттың тілімен ол тақырып, ең бірінші тақырыпты ашып кетеміз. Ол біздің тілімізде қарар, жаңағы тақырып. Оны басқа адамдар түсінбеуі мүмкін, но біздің дебатымыз солай қалыптасқан ғой. Иә, солай қалыптасқан. Қарар немесе резолюция деп айтамыз. Сонымен қатар дебатта терминдердің бірі ол кейс, out of case деген терминдер. Айтып кеткен жаңағы аргумент, қақтығыс нүктесі, салыстыру, соның барлығы дебатқа көбінесе жатады. Сонымен қатар төреші болады, иә. Төреші болады. Оның да қызметіне тоқталып өтсек. Енді әрбір ойынның төрешісі жаңағы бұл жерде тәжірибесі бар. Жаңағы кейбір студенттерді шақыртып жатамыз, мысалы конгресс клубын дейміз, парасат деп атамыз, оратор деп аламыз, салауат деп атамыз. Қалалық біздің Абай облысында университет пен колледжерде көп мәртебесін көтеріп жүрген жас дебатерларымыз, соларды төрешілікке шақырып атамыз. Аға буын ретінде бұл жерде енді олардың әрқайсысы жаңағы оқушыларға берген кезде жаңағы фидбек дейміз ғой, баланың жаңағы кері байланысын беріп өтеді. Балаларға өйткені қалай жақсы жағын көтерді ма, жаман жағын көтерді ма, жаңағы кейстар дегеніміз енді дайындалып барған тақырыпқа байланысты айтылатын сөздері ғой. Жаңағы дефиниция дейміз, тақырыптың ашылуы, жаңағы әрбір сөздің қайталануы, соның барлығын жан жақты ол кісілер бізге түсіндіріп айтып береді ойын біткеннен кейін. Сол себептен де қазіргі таңда семей қаласы Абай облысы деп алатын болсақ, дебат пікірсайысы өте жоғары деңгейде деуге болады. Қатысушылардың логикалық және дәлелді ойлау қабілеттерін қалай дамытасыздар? Енді әрбір оқушы бұл жерде жаңағы айттық қой, дебатер бола білу, жаңағы сөйлей білу де ол бір мәдениет деп алатын болсақ, бұл жерде оқушылар ізденістің арқасында жан жақты, өйткені ол жерде әртүрлі тақырып болады. Бірде мысалы айтқанда қазақ хандығына байланысты болуы мүмкін, мүмкін тәуелсіздікке байланысты болуы мүмкін, мүмкін ол әлемдік болуы мүмкін, саясатқа байланысты болуы мүмкін, экологиялық тақырыптар. Сол себептен де әрбір нәрсенің жан жақты олар ізденістің арқасының нәтижесінде енді қазіргі таңда бұл пікірсайыс дебаттерде алдын ала тақырыптар, резолюциялар беріледі, сол тақырыптарға дайындалады. Бірақ оның өзі қаншамақты ізденістің, мысалы 10 тақырып берілетін болса, 10 тақырыпқа сіз екі жақта дайындалуыңыз керек болады, үкімет тарапынан және оппозиция тарапынан деп. Сонда бұл оқушылардың сол нәрселердің барлығын жан жақты зерттелуі, олардың жан жақты қаралуы, оның өзі үлкен бір еңбекті талап етеді. Әрине, енді біз білеміз, ойын барысында уақыт шектеулі ғой. Жалпы түсіндіріп өту үшін, өзінің дайын материалын ұсыну үшін, нақты дәлел жеткізу үшін, аргумент жеткізу үшін нақты бір шектелген уақыт беріледі, иә. Ол да оңай дүние емес қой негізі. Әрине, бұл жерде енді басты уақытқа қарайтын жаңа нәрсе емес, бірақ енді қатты дәл уақытқа тіреліп қалатын дүние емес, бірақ бұл жерде сіздің кейсіңіздің аргументіңіздің қаншалықты жоғары екенін көрсете білу. Енді бізде
ең басында басталған кезде Карл Поппер форматында ойналған болатын. Одан кейін жаңағы американ форматында деді, одан кейін британ форматында деді. Қазіргі таңда дүниежүзілік деп аламыз, үш оқушыдан қатысып жатады. Сонда әр қайсына мысалы 6 минуттан 8 минуттан уақыт беріледі. Сол уақыттың ішінде өздерінің жаңа кейстерін көтере біліп отырып, өздерінің жаңағы басымырақ екенін түсіндіре отырып, одан әрі тақырыпты аша білу керек. Жоғарыда айтылған форматтардың айырмашылықтары неде көп жағдайда? Енді Карл Поппер форматында ол жаңағы үш оқушыдан қатысқан болатын, бірақ қазіргі кезде Карл Поппер форматы көп ойнатылмай кетті. Одан кейін жаңағы американ форматы деп аламыз, екі оқушыдан қатысатын болатын, жаңағы ашушы адам, жаңағы жабушы деп алатын болсақ. Одан кейін британ форматы деп аламыз, онда төрт, бір топта төрт адам болады. Жаңағы ашушы үкімет, жабушы үкімет, ашушы оппозиция, жабушы оппозиция деп бөлінеді. Ал жаңағы мына қазіргі таңда дүниежүзілік деп алынатын болсақ, сол Карл Поппер форматына ұқсас үш оқушыдан қатысатын болады. Бірінші жаңағы тақырыпты аша білетін болса, орындысыларға жалғастырып, одан кейін сараптамасын жасап, жаңағы жұмысты аяқтайтын болады. Ойында. Соңғы кездері осы формат бойынша қазіргі таңда осы дүниежүзілік форматты өткізіп жатырмыз. Енді осы жетекші ретінде сіз үшін ең маңызды жеңіс пе, әлде қатысушылардың даму процесі ме? Мәселе мен үшін жаңа жеңісте өте нәтижелі жақсы нәрсе ғой, бірақ жемісін көріп жататын болсам, бірақ мен үшін оқушыларыма әрдайым айтып өтетін нәрсем бұл жерде тәжірибе жинау. Ол өмірде қажет дүние болуы мүмкін. Мүмкін болашақта бұл кісілер мықты бір саясаткер болуы мүмкін. Мүмкін сіздер сияқты бір журналист болуы да мүмкін. Сол себептен ол өмірде қажет дүние, әрбір нәрсені анық және жеткізе білу, түсіне білу, ол жерде жаңағы тілдің тазалығы. Әрине, соның барлығы да жаңағы әрбір дефиниция деп алынатын болсақ, ол жерде жаңағы сөзді қалай аша білетіні, осының барлығы менің оқушыларым үшін үлкен нәтиже деп алуға болады. Сонда осы бір кішігірім болса да бір нәрсені түсіндіре білсек бұл кісілерге, бұл біздің жетістігіміз. Енді дебат ойындарында оқушылар да, студенттер де қатысады десек те, күрделі тақырыптар жиі көтеріледі ғой. Бұл ретте жетекші ретінде өзіңіздің бір кеңестеріңіздің болуы маңызды ма қатысушылар үшін? Әрине, кейде бір енді келіспейтін тақырыптар болып жатады. Ол жерде біз жаңағы сол ұйымдастырып жатқан топпен айтамыз. Және мына тақырып оқушыларға келмейтін тақырып, және студенттермен арасында ойналатын тақырыптар деген сияқты кейбір тақырыптарды алып жатамыз. Оның ішінде мысалы дінге байланысты болып жатады кейде бір тақырыптар. Сол себептен де ол тақырыптың өзі де жаңағы оқушыға сай, және студентке сай тақырыптардың болғаны дұрыс. Сол себептен де ол жақтарға келген кезде біз өзіміздің кейде ақыл кеңесімізді айтып отырамыз. Түсінікті. Осы дебат ойындары онлайн, офлайн форматта да өткізіліп жатады, иә? Оның айырмашылықтары? Енді офлайн болған жақсы ғой, мысалы онлайннан қарағанда. Онлайнда енді сіз камераның алдында отырасыз, және былай қарағанда кейбір оқушылар дайындалуға ерінетін оқушылар болады. Бұл қағаздан оқып бере салу да мүмкін, бірақ енді офлайнда ашық түрде, бұл жерде офлайн ойындарында көбіне жаңағы телефон дейміз ғой, смартфонды қолдануға рұқсат берілмейді. Ол жерде мысалы айтқанда қазір мысалы жасанды интеллект деген нәрсе көп дамып жатыр, оларға да жаңағы көп рұқсат берілмейді. Сол себептен баланың өзінің қаншалықты дайындалғаны сол жерде айтылып талқыланатын болады. Түсінікті. Жалпы енді дайындық жұмыстары жүргізіле ме, сабақтар өткізіп тұрасыз ба? Жалпы қатысушылармен, өзіңіздің шәкірттеріңізбен қаншалықты жиі кездесіп бір дайындық шараларын жүргізесіздер? Енді біздің 45-ші мектепте мақсат Нұрланұлы, Ерхат Елдаратұлы бар. Ол кісілер де осы дебатқа жетекшілік жасайды. Сонда жаңа үш тарих мұғаліміміз, біздің өзіміздің топ бар. Сол топтың арасында кейде бір нәрсені талқылап отырамыз. Сонымен қоса кейде жаңағы өзіміздің кітапханада жиналып отырып, оқушылардың арасында кейде бұл жерде кім қатысады, кімнің жаңағы тәжірибесі бар деген сияқты нәрселерді әрқашан талқылап отырамыз. Кейде мысалы айтқанда әрбір мерекелік іс шараға біртұтас тәрбиеге байланысты қазіргі таңда осы шұқыр ой алаңы деген бар. Осыған байланысты балалардың арасында өзара жаңағы пікір алмасу ойындар өтіп тұрады. Түсінікті. Енді жалпы дебат ойындарында ойлау қабілетімен қоса біз әрине жаңағы өзіңіз жоғарыда айтып өткендей таза сөйлеу, дикцияны жақсарту, тіл байлығын жаңағы жоғарылату деген сияқты, кеңейту деген сияқты бір мәселелерді қоса қамти аламыз ғой. Ол бойынша да жұмыстар жүргізіле ме? Әрине, енді бірақ жаңа айттық қой, ұйымдастырушыларға байланысты. Кейде мысалы төрешілер айтып отырады, тілдің тазалығы мүлде сақталу керек. Кейде мысалы енді бұл дебат деген сөздің өзі біз Европадан еніп келді ғой. Сол себептен де жаңағы жаңа стильде жаманауи болғаннан кейін кейде арасында қосылып жатады, ағылшын тілінде кейде қосылып жатады. Бірақ енді жаңағы орыс тіліне кейде сөздер қосылып жатады, бірақ енді бұл жерде ол мәселеге қаралып тұрған жоқ. Бірақ нақты сол ойдың жеткілікті болатын болса, осы ойынды аша білетін болса, ол сөздерді арасында қосуға болады. Бірақ енді негізінен қазіргі біздің өзіміздің ұсынысымыз жасалып жатқан бойынша қазақ тілінде таза
өткізілсе деген ойы бар, иә. Енді бұл десе де жаңағы көп жағдайда турнирдің өткізілу барысына байланысты ұйымдастырушыларға қатысты болуы мүмкін, иә. Және көп жағдайда баса назар жаңағы ойынның таза жетілуі, нақты жетуіне байланысты жаңағы қойылып жатады, иә. Иә, дұрыс айтасыз. Бәрінде өздеріңізге тоқталсақ, жалпы қазір қай сыныпта оқисыңдар? Неше жыл болды осы дебатпен айналысып жүргендеріңе? Біз қазір 13 сынып оқимыз. Мен 7 сыныптан бастап қатысамын дебатқа. Осы кішкентай кезімнен оратор қасиеті болған. Осы дебатқа ер болып келемін. Соны мұғалімдер байқап, Архат Жанатұлы байқап, осы дебатқа шақырған болатын. Ең алғашқы ұстазымыз осы кісі, барлығын осы кісіден үйреніп келеміз енді. Керемет. Мен де 13 сынып оқушысымын. Мен де 7 сыныптан бері қатысудамын. Осы Ерланқызы Құндыз дейтін мен фракциям спикері. Біз екеуміз әрқашан бірге жаңағы турнирларға барып отырамыз. Біз ең бірінші жаңағы 47-ші мектепте тәлімгерлеріміз бізге 47-ші мектепте тәлімгерлеріміз болған. Осы 45-ші мектепке келгеннен бастап Архат Жанатұлы тәлімгерлеріміз бола бастады. Түсінікті. Сәл сұхбатымызды тұрсақ, сәлден кейін міндетті түрде жалғастыратын боламыз. Қымбатты көрермен, дәл қазір өздеріңізге бейнеклип ұсынғымыз келеді. Әсем әнінің музыкалық үзілістен кейін хабарымызды талқылап отырған тақырыбымызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жалғастырайық, біз пікірталас сөз сайысы тақырып аясында сұхбат жүргізіп жатырмыз. Енді өздеріңізге қояр кезекті сауалымыз, алдағы уақытта қандай жоспарлар бар, бәлкім бір сайыстар жоспарланып жатқан шығар, дайындық жұмыстары өткізіліп жатыр ма, сол бойынша өзіңізден толығырақ білсек. Рахмет. Енді өткен жолы жаңағы әрбір колледж, әрбір университет осы өздерінің клубтарына байланысты ойындар ұйымдастырып жатады. Осындай ойындардың бірі 20-шы жаңағы қараша айында өтетін ойындар бар. Одан кейін алдыда тағы да ойындар бар. Осы ойындарға дайындық барысында балалармен ақылдасып жұмыс жасап жатырмыз. Өйткені әрбір ойынға қатысу бізге тәжірибе жинаумен алыптасады. Өйткені енді жаңағы Аружан болса да, Құндыз болса да, Атина болса да, оқушыларымыздың ішінде бұл кісілер жаңағы 9-шы сыныпты үздік қызыл аттестатқа бітірген оқушыларымыз және ғылыми жұмыстарға қатысып жүреді. Ерланқызы Құндыз және Жасұлан ұйымының ұлан басы. Міне осындай жаңағы тек қана бір нәрсемен шектеліп қалмайды, жан жақты және жұмыс жасап жатады. Сол себептен де болашақта енді бұл кісілерде бір үлкен мықты пікіртайшылар шығуы мүмкін. Қазақ айтады ғой, ұстаздан шәкірт озады дейді. Шәкірттеріміз бізден озып жататын болатын болса, ол біз үшін үлкен мақтаныш. Тамаша. Яғни жас пікірсайысшылар көп сияқты қазіргі уақытта, иә. Аяқ алысы қалай жалпы шәкірттеріңіздің? Әрине қазіргі таңда осы пікірсайыс әрбір мектептерде жұмыс жасап жатады, әрбір жаңағы клубта жұмыс жасап жатады. Сонда осы Абай облысы Семей қаласының атынан шығып әрбір орта жеңіс алып жататын болса, біз оған қуанамыз. Өйткені бұл барлығымызға жаңағы біздің қаламыздың, біздің облысымыздың мәртебесі. Сол себептен де болашақта біз осындай пікірсайыстардың көп болғанын қалаймыз. Өйткені жаңағы пікірсайысқа келген адам өзін жаңағы еркін ұстай алады, жаңағы еркін ойын жеткізе алатын сондай тұлға қалыптасады. Сол себептен де осындай жанға келген кезде жаңағы ұшқыр ой алаңын біріктіре отырып жақсы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Керемет. Енді олай болса сұхбатымызды қорытындылайық. Көрерменге айтар тілегіңіз, лебізіңіз болса, Абай облысы Семей өңірінің тұрғындарына айтарыңыз болса, мархабат. Рахмет. Барлық осы Абай облысының жаңағы жас пікірсайысшыларына біз болашақ ойындарда, турнирларда сәттілік тілейміз. Жаңағы әрқашанда осындай мақтанатын шәкірттеріміз көп болсын. Жаңағы әрқашанда кез келген турнирлерде жаңағы 20 облыстың ішінен үздік шығатын пікірсайысшыларымыз көп болсын деп тілеймін дедім. Тамаша, көп рахмет. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге ризашылығымызды білдіреміз. Керемет сұхбат болды. Тамаша әңгіме дүкен құрдық. Өздеріңізбен жақынырақ танысып болғаныңызға қуаныштымыз. Енді алдағы уақытта көптеген сайыстарда топ жарып, әрқашында биік шыңдардан көріне беріңдер қыздар. Ал сол арқылы Архат мырзаның абыройын асқақтатып жүре беріңдер деп тілек білдіргіміз келеді. Рахмет. Қымбатты көрермен, осымен Елге сәлем хабарының кезекті шығарылымын тәмамдаймыз. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар. Күндеріңізге сәттілік тілейміз. Сау болыңыздар.